Hey, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Тачо. Достар, бүгін мен сіздерге, достар, бірінші анимациямды жасадым. Достар, бұл анимациям, достар, бірінші болғанымен, мен, достар, өте де жақсы анимация жасай алмаймын. Себебі, достар, менікі Андроид, достар, ешқандай андай карандашпен, андай смартфон емес, достар. Сол үшін, достар, мен бірінші осы анимациям, екіншілерден бастап уже күшті анимация жасауды бастаймын. Конечно, мен дәл қазір, достар, қандай анимация деп ойлайсыздар? Конечно, достар, жаман. Вот, достар, осылай дұрыс болады. Достар, мен екінші, үшінші бөлімдерден бастап уже сіздерге история айтып беретін боламын. Яғни мен, достар, аниматорларды өте қатты жақсы көремін, достар. Олардың историяларын, достар, қалдырмай көремін. Конечно, достар, қазақ аниматорлар өте аз. Орыстарды мен көп білемін, бірақ қазақ аниматорларды аз, достар, слишком. Бір ақ тал көріп, бір ақ талын көремін мен. Ал, достар, мен осымен, достар, аяқтаймын. Достар, егер осы видеоға 5 лайк жинаса, мен келесі бөлім жасап жалғастырамын.